Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен 1997 жылда қолға алынған ең ірі экологиялық жоба бүгінде жемісін беріп келеді. 24 жылда 100 мың гектарға жуық аумақ жасыл желекке оранды. Еңселі Елорданың айналасында нағыз жасыл белдеу орнады. Бүгінде Нұрсұлтан қаласы маңындағы жасыл белдеудің жалпы аумағы 14827 гектар, оның 11502 гектарына екпе ағаштар отырғызылған. Орман ағаш пен көшет түрінің көптігімен ерекшеленеді. Мұнда кәдімгі қарағай, сібір балқарағай мен шыршасы да бар. Міне бұл қарағай ағашы біз 2019 жылы мамыр айында отырғызғанбыз. Біз отырғызған кезде бұның бойы 12 сантиметр болған. 3 жыл бойы біз бұны суардық. Бірінші жылы 12 рет суардық. Суару нормасы 20 литр бір түп көшетке. Екінші, үшінші жылдары 6 реттен суардық. Жаңа суару нормасы 20 литрмен. Және жылына 2 реттен тыңайтқыштар бердік. Соның арқасында міне көшеттеріміз жерсініп, жақсы өсіп келе жатыр. Енді міне биылғы жылғы өскен өсімі бір жылдық міне. Орташа есеппен 40 сантиметр болып қалады. Бастапқыда мұнда ағаштар тәжірибе ретінде ерекше тәсілмен отырғызылған. Яғни мамандар орман жолақтардың арасында арнайы су ор ретінде 20 метр аумақ қалдырған екен. Бүгінде осы бос жерлерге де көшет отырғызып жатыр. Қазір жасыл белдеуде күзгі науқан жүріп жатыр, иә? Иә. Көріп тұрғаныңыздай жұмысшылар қаз, қатар, жас шыбықтарды егіп жатыр. Егіп жатыр. Жоспар бойынша қанша көшет отырғызды? Бізге биылғы жоспар бойынша 890 мың көшет отырғымыз керек, та оның 462 мыңын біз көктемде отырғыздық. Енді қазір осы күзгі отырғызуға бізге 438 мың ағаш отырғызамыз. Қазіргі мына сіз көріп тұрғандай, мен қазір қайың ағашын отырғызып жатырмыз. Біздің жоспарда тағы да жаңағы қарақат, шырша, вяз дейміз, клен деген ағаштар. Науқан қашанға дейін жалғасады? Науқан жоспар бойынша 15-ші қазанға дейін. Бірақ біз одан ерте де бітіруіміз мүмкін. Нұрсұлтан маңындағы жасыл белдеуді адамзаттың табиғатқа тартуы десек те болады. Кезінде алғаш егілген көшеттер қазір 20 метрлік биік ағашқа айналған. Қалың орманды паналаған жануарлар саны да жыл сайын көбейіп келеді, дейді мамандар. Келесі 22-23 жылдары біз бірінші кезеңде берілген осы 14827 гектар ауданда ағаш отырғыз жұмыстарын аяқтаймыз 2 жылдан кейін. Содан кейін ары қарай біздің қала әкімшілігі тағы да 15 мың гектар жер беріп отыр. Сол жерлерде техникалық, экономикалық негіздеме жасалды жұмысы. Енді келесі жылдан бастап жобалар дайындала бастайды. Сол жоба бойынша ағаш отырғызу жұмыстары ары қарай жалғасады. Есілдің атырабындағы жасанды орманда бүгінде 13 миллионнан астам ағаш пен 2,5 миллион бұта бар. Флорасымен қатар фаунасы да жетіліп жатыр. Ең бастысы жасыл белдеудің арқасында шаһардағы ауа ылғалданып, климат өзгере түсті. Талай жылғы еңбектің қайтарымы әлі де алда, дейді мамандар. Иә, бұл жасыл белдеу елордалықтарды қыста ұйтқыған бораннан, жазда шаңды дауылдан қорғайды. Жақын маңайдағы елді мекендерінде ауасын тазартып, тұрғындарының сүйікті демалыс орнына айналған бұл алқаптың шайқалған келбетіне көз тояды.